Жұлдыздар отбасы журналының бас редакторы Жарылқап Қалыбай бір аптадан бері Қазақстанның ақпарат кеңістігін шулатқан мәселеге қатысты баспасөз мәслихатын өткізді. Ұшақта бұзақылық жасады деген айыппен 3 күн абақтыда отырып шыққан Қалыбай енді Скат әуе компаниясымен соттаспақ. Мәселе олардың мені мас болды, баспаларлық танытты деп тілдеріне ерік бергенінде емес, қазақ тілінің елдегі мүшкіл халінде болып тұр, дейді журналист. Мен ойлаймын, менің мына оқиғам мысалы бәріңізге бір түрткі болу керек. Бұдан былай әр қазақ жүрген жерінде қазақ тілінде қызмет көрсетуді талап ететін болса, заң жүзеге асады. Скат компаниясына қарсы азаматтық істе негізгі 2 күн мемлекеттік тілде қызмет көрсетілмегеніне қойылмақ. Жарылқап Қалыбайды қорғауға өз еркімен бел шешкен адвокат Абзал Құспанов Оралдан әдейі Скатпен ұшып келген. Және аталған жайдың рас екеніне көзім жетіп, көлік және коммуникация министріне арыз жолдап қойдым, дейді. Абзал Құспанов тұтынушылар құқығы туралы Қазақстан конституциясының жекелеген баптары мен тілдер туралы заңдардың бірқатар бабы Жарылқап Қалыбайдың жағында деп отыр. Әуе кеңістігін пайдалану Қазақстан Республикасындағы және авиация туралы заң. Осы заң жаңа бортсеріктердің қызметін бірден-бір тікелей үйлестіретін осы заңның 56-шы бабының 6-шы тармағында былай деп жазылған. Кабина экипажының мүшелері өз қызметін көрсету барысында азаматтарға мемлекеттік тілді еркін меңгеруге міндетті деп жазылған. Құқылы, мемлекеттік немесе орыс тілі деген сияқты ана шала жансар түсініксіз нормалар жоқ бұл жерде. Нақты мемлекеттік тілді еркін меңгеруге міндетті деп тұр. Біз осы заңның орындалуын ғана талап етіп отырмыз. Скат әуе компаниясының баспасөз қызметі әзірге өздерінің сотқа шақыртып алмағандарын айтады. Мұндағылар қызметкерлерінің мемлекеттік тілді қажетті деңгейде білетініне сенімді. Сотқа берсе бұл олардың құқы. Негізінде бізде жолсеріктер білуге тиіс сөйлемдердің тізімі бар. Ал толық жауап үшін бізге ресми өтініш жолдаңыздар. Сұрақтарды көрген соң тақырып қызық болса, бейне сұхбат береміз. Қазіргі таңда Жарылқап Қалыбай өз редакциясының жанынан хабарласу орталығын ашуда. Онда мемлекеттік тілге қатысты құқы бұзылғандар хабарласып, тегін заңгер көмегін ала алады.